армысыздар, ардақты ағайын, арнай жүрінде қортында жаңалықтар студияда Эльмира Сыдуақасова. Алдағы хабарымыздан көретіндеріңіз. 500 орынға арналған аурухананың құрылысы басталмақ. Бүгін түркиялық Юдей Холдинг компаниясының өкілдері Петропавлға келіп, аймақ басшысымен жүздесті. Жаға ұстатарлық жағдай өткен аптада бәз біреулер кәмелетке толмаған екі қызды жыныстық қатынасқа күштемек болған. 200-ден аса болашақ офицердің алғашқы қадамдары әскери институт курсанттары ант қабылдады. Көптен күткен жоба жақында жүзеге асат. Қыркүйектің соңы немесе қазан айының басында Петропавлда заманауи аурухананың құрылысы басталмақ. Оны түркиялық Юдей Холдинг компаниясы тұрғызатын болады. Бүгін өңірімізге аталған ұйымның өкілдері арнайы келіп, нысан орналасатын аумақпен танысты. Кейін меймандар облыстық әкімдікті өңір жетекшісі Құмар Ақсақаловпен жүздесті. Қос тараптың кездесуі Байболат Бектемірұлының бейне материалында. Юдей Холдинг күллі әлемге танымал компания. Себебі бұған дейін түркиялық ұйым жер-жерде, оның ішінде Қазақстанда құрылыс жұмыстарын жүргізіпті. Әлі де бұл істі жалғастырып жатыр. Мысалы, қазіргі таңда шетелдіктер Түркістан облысында заманауи аурухана мен әуежай тұрғызуда, Ақтауда да аэропорт салуда. Бір сөзбен айтсақ, өте тәжірибелі, беделді холдинг. Жиын шымылдығын ашқан өңір жетекшісі Құмар Ақсақалов инвесторлардың жұмысына жоғары бағасын берді. Я знаю, что вы построили очень хорошую больницу в Турции. Мен сіздердің Түркияда тамаша аурухана салғандарыңызды білем. Онда президенттеріңіз Ердоған болып, атқарылған жұмысқа көңілі толды. Мұнда ес біздің өңірде де жүргізіледі деп ойлаймын. Шынымен де, түркиялық компанияның байланыс аумағы кеңеймек. Жақында дәл осы шетелдік инвесторлардың қаржыландыруымен Петропавлда да соңғы үлгідегі аурухананың алғашқы кірпіші қаланатын болады. Мемлекеттік жекеменшік әріптестік аясында салынатын 7 қабатты нысан 500 орынға шақталған. Ғимарат шығыс ықшамауданда тұрғызылады. Емдеу мекемесі орналасатын аумақпен ұйымның басқарма төрағасы Арслан Хусейн арнайы таныспаққа келіпті. Петропавлда заманауи аурухана салу үшін бір жылдың көлемінде келіссөздер жүргіздік. Міне, нақты шешімге келіп отырмыз. Құрылыс жұмыстары жүргізілетін аумақты көрдім. Маған ұнады. Ол жер барлық адамға ыңғайлы болатынына сенімдімін. Жоспарланған көп бейінді аурухананың құрылысы 2022 жылы аяқталады. Және аумағы 71 мың шаршы метрді құрайтын болады. Онда бірнеше медициналық мекеме біріктірілмек. Қонақ үйде жұмыс істейтін болады. Тіпті тікұшақтың қону ұшу алаңы да жасалады. Ендігі жоспар қандай? Облыс әкімі жақын арада жергілікті медициналық кадрлардың біліктілігі арттырылатындығын айтты. Мы занимаемся обучением наших врачей. Біз қазір дәрігерлерді оқыту бойынша жұмыстар жүргізіп жатырмыз. Келесі жылы 200-ге жуық маманды шетелге жіберуді жоспарлап қойдық. Кадрларымыз заманауи медицинаны, оның ішінде заманауи қондырғыларда қызмет түрлерінің қыр-сырын меңгеруі тиіс. Сонда бізге Қазақстанның өзге өңірлері мен Ресейден де емделушілер келеді. Білікті кадрларды даярлауға түріктер дайын. Олар теріскелік мамандарды өздеріне шақырады. Біздің тарап осы жердегі кадрларды қарсалып оқытуға әзір. Бұл мәселені талқылап қойдық. Оның үстіне аурухана тапсырылардың алдында 2 ай бұрын Петропавлға түркиялық сарапшылар келеді. Олар жұмысты бастауға, қондырғыларды іске қосуға көмектеспек. Жиын соңында өңір жетекшісі заманауи аурухананың маңы абаттандырылатындығын жеткізді. Болашақта шығыс ықшамауданда үйлер салынады. Оның бірі дәрігерлерге арналып тұрғызылмақ. Тағы қарама-қарсы орналасқан Мещан орманында экопарк пайда болмақ. Байболат Бектемірұлы Темірұлы, Рустам Тілеужанов, муниципалдық телеарна. Қыркүйектің 13-ші күні, яғни бейсенбіде Петропавлда азаматтарды қабылдау өтеді. Тұрғындар облыс және қала басшыларына, құқық қорғау және салық органдарының өкілдері мен коммуналдық кәсіпорын жетекшілеріне көкейде көптен бері жүрген сұрақтарын қоя алады. Жиын облыстық орыс драма театрының 2-ші қабатында сағат 10-да басталады. Өңірдің бас полицейі Марат Төлебаев Ғабит Мүсірепов ауданына іссапармен барды. Полковник Шалғайда жатқан Чистополе ауылындағы ахуалмен танысып, учаскелік инспектордың есебін тыңдады. Жыл басталғалы округте 21 қылмыс пен 300-ден астам әкімшілік құқық бұзушылық тіркелген. Департамент бастығы қару иелеріне қатысты бақылауды күшейтіп, қылмыстарды ашу жұмыстарына қарқын қосу қажеттігін айтты. Тағы ауылдық жерде жиі орын алатын мал ұрлығының алдын алуға да баса назар аударуды тапсырды. Жиын барысында
қарсаңында Ғабит Мүсірев ауданының әкімі жергілікті полиция бөліміне 20 рациямен 5 планшет табыстады. Бұдан бөлек Марат Төлебаев Чистополье ауылының 5 тұрғынын қабылдап, олардың базыналарын тыңдады. Және түйткілдерді шешу бойынша полицейлерге бірқатар тапсырма жүктеді. Кейін Шөптігүлдегі жетім және ата-ана қарауынсыз қалған балаларға арналған мектеп-интернатқа бас сұғып, тәрбиеленушілерге спорт жабдықтарын сыйлады. Жыл басталғалы солтүстік қазақстандық 29 нәзік жанды сексуалдық зәбір көрген. Ал кәмелетке толмағандарды жыныстық қатынасқа күштеуге оқталудың 3 факты анықталыпты. Соңғы 2 оқиға қыркүйектің басында, яғни өткен аптада орын алды. Бұл жан түршіктірелік жайттар туралы тілшіміз Аят Ермек баяндайды. Немеремді азғырды. Қыркүйектің екісі полицияға 59 жастағы Петропавлдықтан осындай арыз түсет. Сөзінше небәрі 8 жастағы қызға бәз біреу қолын жүгірткен. Оқиға кешкі сағат 6-лар шамасында орын алса керек, тәртіп сақшылары жүргізген жедел іздестірудің нәтижесі жаға ұстатады. Қаршадай қызға қатысты арам ойын ересек адам емес 13 жастағы жасөспірім жүзеге асырмақшы болған. Криминалдық полиция бөлімінің қызметкерлері 2006 жылы туылған, кәмелетке толмаған қала тұрғынын анықтады. Қазіргі уақытта аталған факты бойынша Қазақстан Республикасының қылмыстық кодексінің 124-ші бабы 1-ші бөлігі көрінеу жас балаға қатысты күш қолданбай азғындық әрекетте жасау бойынша сотқа дейінгі тергеу жүргізілуде. Тергеу аяқталмайынша полицейлер резонансты істің анық қанығы турасында тіс жармаймыз деп отыр. Десе де қоғам үшін жат оқиғаның орын алуына не себеп болуы мүмкін? Сауалды балалар психологына қойып көрдік, бірақ маман сан алуан нұсқаларды қарастыруға болады дейді. Точно, конечно же, я не могу. Дөп басып айту қиын әрине. Мүмкін жасөспірімнің мінез құлқында ауытқу болған шығар. Өтпелі кезеңді басынан кешіп жатқаны да себеп болуы мүмкін. Осы орайда ата-ана баланың жыныстық тәрбиесіне ерекше көңіл бөлуі керек. Бала жетіліп келе жатқанда оған ақырын әдепті түрде бәрін түсіндіру керек. Сонда ғана осындай жағымсыз жағдайлардың алдын алуға болады. Ал осыған ұқсас тағы бір қылмыс Петропавлда араға 2 күн салып орын алды. Қыркүйектің 4-ті бұрын істі болған 38-дегі ер адам 17 жасар қызды күштеп жыныстық қатынасқа итермелеген. Бұл факті бойынша да тергеу амалдары жүріп жатыр. Кінәсі дәлелденсе, бой жеткенді зорламақ болған қаскөй 17-ден 20 жылға дейін бас бостандығынан айырылуы мүмкін. Ал көп кешікпей мұндай қылмыстар үшін жауапкершілік қатайтылады. Зорлық, зомбылық, педофилия, есірткі тарату және адам саудасы өз жолдауында ел президенті үкімет пен парламентке осындай және өзгеде ауыр заң бұзушылықтар үшін жазаны қатаңдатуды тапсырды. Саят Ермек, Даниил Тарасов, Рустам Тілеужанов, муниципалдық телеарна. Солтүстік Қазақстанда бастау жобасы бойынша оқыту белсенді түрде жалғасып жатыр. Бүгін аталған бағдарламаға қатысушы жерлестеріміздің кезектілігі кәсіпкерліктің қыр-сырын меңгеруге кірісіп кетті. Олар бір ай көлемінде өңіріміздің 9 ауданы мен облыс орталығында білім алуда. Кейін бизнес жоспарларын қорғап, грантпен жеңілдетілген несиеге үміт артатын болады. Өз ісін бастауға ниетті жандармен әріптесім Байболат Бектемірұлы жүздесіп қайтты. Вот знаете, есть такое понятие, как знание и понимание. Чем они отличаются? 70-ке жуық петропавлдық партаға қайтып отырды. Олар бастау жобасы аясында бизнестің қыр-сырын меңгермек. Жайғана оқып, үйреніп қоймай, бағдарлама арқылы мемлекеттік көмекті еленгісі келеді. Яғни қаржылай қолдаудан үмітті. Курсты бизнес-тренер Нұргүл Болатова өткізіп жатыр. Маман бір ай көлемінде кәсіпкерлік негіздерін түгел меңгереміз дейді. Бастау жобасы 12 бірдей негізгі модульден тұрады. Оның аясында тыңдаушыны кәсіпкерлік негіздеріне баулаймыз, мемлекеттік қолдау жайын талқылаймыз. Тағы істі дамыту, нарықты зерттеу тәсілдерін қарастырамыз. Оқыту екі түрде жүргізіледі. Оның біріншісінде семинарлар, лекциялар мен практикалық тапсырмалар ұйымдастырылады. Ал екіншісінде қатысушылар жеке сұрақтарымен бизнес-тренерге келіп жұмыс жүргізетін болады. Курсқа қатысып отырған жандардың жас ерекшеліктері әртүрлі. Алған білімдері, меңгерген мамандықтары да дәл солай. Мысалы, Аяжан Әскерова жоғары оқу орнын тәмамдапты. Ол педагог-психолог екен. Сондықтан азаматшаға балалармен жұмыс істеу жеңіл, әрі өзіне ұл-қыздарды оқытқан ұнайды. Сол себепті қосымша білім беру бағытындағы менталды арифметика орталығын ашқысы келеді. Менталды арифметиканың басты мақсаты ол баланың ой өрісін, логикасын жақсарту, дамыту. Оған менің өзімнің жеке көзім жеткеннен кейін осы салада тоқтап отырмын. Жас ерекшелігі оқушылардың 4 жастан 16 жас аралығында
және де оқу мерзімі 3 жылға дейін созылады. Бүгінде оқыту курстары Петропавлдан бөлек өңіріміздің 9 ауданда жүргізіліп жатыр. Осының арқасында 400-ден аса теріскелік білім алуда. Алдағы жоспар ауқымды. Облыстық кәсіпкерлер палатасының өкілдері курстарды жалғастырып, өңірде іскер жандардың қатарын 2,5 мыңға дейін көбейткісі келеді. Осы жылдың басынан бастап, бастау жобасында біздің өңірімізде 990 азамат оқып шықты. Бүгін күні біздің мақсатымыз жылдың соңына дейін тағы да 1,5-ға дейін жуық адам оқыту. Жыл басынан бері 800-ге жуық азамат бастау жобасы аясында қайтарымсыз гранттар алды. Және де 165 азамат жаңағы ауыл шаруашылық қаржылай қорынан несие алды, 6%-ben несие алды. Айта кеткен жөн, бастау бұрынғы бастау бизнес жобасы, енді жаңаша аталатын болады. Бірақ негізгі бағыты сол қалпы қалды. Яғни жұмыссыз жүрген және өзін өзі еңбекпен қамтыған адамдарды оқытып, жеке кәсіптерін ашуға негізделген. Байболат Бектемірұлы, Даниил Тарасов, муниципалдық телеарна. Тез ыңғайлы әрі өте өнімді облыстық аурухананың дәрігерлері ПАК жүйесінде жұмыс істеуде. Тың бағдарлама рентген кескіндерін электрондық нұсқада қарауға мүмкіндік береді. Заман игілігі өңіріміздің 6 емдеу мекемесінде қолданысқа енгізілген. Бүгінде мұнда рентген кескіндерін облыстық аурухана мамандары мен науқастарының қолында жиі көрмейсің. Емдеу мекемесі 1,5 жылдай оның электрондық нұсқасын қолданып келеді. Азамат сәулелік диагностикадан өтіп, өзінің дәрігеріне жеткенше дейін ақхалатты суретті компьютер арқылы жіті зерттеп үлгереді. Танысып қойыңыздар, бұл ПАК жүйесі. Пользуемся в электронном виде. Жүйені енгізгеннен бері 20 мың кескін жасалынды. Яғни бүгінде соның бізге қажетін лезде ашып, науқастың диагнозы мен патологиясын қарай аламыз. Бұрындары ол үшін қорға барып, іздеу қажет болатын. Кейбірін азаматтардың өздері не туыстары әкетіп жатады, сөйтіп жоғалтады. Қазір жұмысымыз әбден жеңілдеді. Барлығы электрондық түрде сақтаулы. Заман игілігінің арқасында үнемделетін қаржы туралы айтпай кету мүмкін емес. Әдеттегі рентген кескіні пленкаға шығарылады. Оның кішкентайының құны 360 теңге, ал үлкені болса 940 теңге тұрады екен. Яғни жыл сайын облыстық аурухана тек осы материалдардың өзіне 10-15 миллиондай қаражат жұмсап жүрген. Қазір оның тең жартысы аурухананың өзінде қалатын болды. Медицинская информационная система. Біз 7 жыл бұрын өңірдегі емдеу мекемелеріне Надежда медициналық ақпараттық жүйесін орната бастадық. Бүгінде бағдарламамен 19 ұйымның мамандары жұмыс істейді. ПАК осы жүйеге енгізілген жаңашылдық. Әзірге тек 6 аурухана халаттыларының қолданысында. Алдағы уақытта барлығына бірдей орнатамыз. Аудандық емдеу мекемелерінде кадр тапшылығы бар. Сол себепті олар кеңесу үшін облыс орталығындағы дәрігерлердің көмегіне жүгіне алады. Бар болғаны рентген кескінінің электрондық нұсқасын тексеруге жіберу керек. Кадр тапшылығын жою мақсатында жасалған игіліктердің бірі жасанды интеллект. Ол да облыстық ауруханада орнатылған. Жүйе 24 сағат бойы жұмыс істейтін емдеу мекемесі үшін таптырмас бағдарлама. Себебі ол кез келген кескінді қарап, науқастың патологиясын анықтай алады. Түстен кейінгі сағат 4-тен таңғы 8-ге дейін кезекшілік ететін ақхалаттылардың барлығы электрондық жүйенің көмегіне жүгінеді. Эльмира Садуақасова, Даниил Тарасов, муниципалдық телеарна. Отаныма адал қызмет етем. Сенбі күні қаланың орталық алаңында әскери институт курсанттарының ант қабылдау рәсімі өтті. Жиында еліміздің түкпір-түкпірінен келген 203 сарбаз ел тыныштығын қорғауға серт берді. Салтанатты шараға жас жігіттердің ата-аналары мен туыстары да қатысты. Кешегі бала бүгінгі отан қорғаушы. Көздерінде жалын оты ұшқындаған жас жігіттер әскери киімін киіп, қаз қатар сап түзеп тұр. Олар санаулы уақыттан кейін әскери ант қабылдайды. Полковник мырза, курсант қарсы ант қабылдау үшін келіп тұр. Әскери қызметтің қашанда қиындығы мен қызығы бірге жүреді. Оның қырсырын тек батыл әрі төзімді жігіттер ғана тани алады. Әскери ант отанына, еліне ақсыз ем қалғанша адал болуға, еліне сынсаға түскенде мойымай жан қию деген сөз. Сондықтан да әскери қызметтің жауапкершілігімен міндетін орындаймыз. Әскери қызметтің атағын мақтанышпен, жауапкершілікпен ұстаймыз деген үміттемін. Қазақстан халқына, оның заңды түрде сайланған президентіне ақ ем қалғанша адал болуға, өзімнің егемен мемлекетімнің конституциясы мен заңдарын қастерлеп сақтауға
салтанатты түрде ант етемін. Ұлттық ұланның қатарына қосылып, әскери ант қабылдағандардың арасында Жанболат Тәңірберген де бар. Не бәрі, 17 жастағы жігіт офицер болуды алдына мақсат етіп қойған. Ел тыныштығын қорғаушы курсанттың бұл ниетін ата-анасы да қолдайды екен. Жауапты күнде перзентінің жанынан табылу үшін олар арнайы Қарағанды облысынан ат терлетіп келіпті. Ол өзі 8 оқуға, 8 бітіргеннен бастап уже дайындала бастады оқуға. Осы неге Петропавловскідегі военный оқуға. Сол енді өз арманын орындап, біздің енді үмітімізді ақтайтын шығар деп ойлаймыз. Ұлттық ұланның құрамына кіру әсте оңай шаруа емес. Өйткені әскери өмірдің темірдей талабымен қиындықтарына тек нағыз ерлер ғана төзе алады. Офицерлер жігіттерді бір ай бойы қадағалап, тапқырлығы мен күш жігерін тексерген. Орталық алаңда сайдың тасындай іріктелініп алынған жастар бой түзеп тұр. Бұл енді жалпы айтқандай Қазақстан Республикасы әрбір азаматтың борышы. Сондықтан біздің ата-бабаларымыз найзамен ұшымен, білектің күшімен біздің елімізді, отанымызды сақтап, бізге аманат болып қалдырған. 4 жыл ішінде әскери институтта білім алып, ары қарай Қазақстан Республикасы ұлттық ұланның әскери бөлімдерге ары қарай қызмет етіп, бірінші шен алып, лейтенант болып ары қарай қызмет етеді. Салтанатты ант қабылдау рәсімі аяғына жетті. Ұлттық ұланның сапына қосылған ержүрек ерлерді қала әкімі Болат Жұмабеков құттықтады. Құттықтаймын! Биыл Ұлттық ұланның әскери институтына 203 курсант оқуға түскен. Еліміздің түкпір-түкпірінен келген курсанттар білім ордасында 4 жыл бойы тәлім алады. Кейін офицер шені беріледі. Елім дегендер қамын жегендер, адал өрендер намысы қайнағандар, ел үшін ар үшін қайратын қайрағандар қазақтың бағы үшін. Маржан Қасымбек, Руслан Тілеужанов, муниципалдық телеарна. Биыл оқушылар сарайында тағы 2 жаңа үйірме ашылған. Қобыз бен фортепианодан бөлек талапты жеткіншектер 85 бағыт бойынша білімдерін толықтыра алады. Бала нені қалайды? Қарым-қабілетке сай таңдау жасауға мүмкіншілік мол. Белгілі бір үйірме туралы толыққанды ақпарат алып, жазылу үшін балғындарға тағы бір қолайлы жағдай жасалды. Сенбі күні оқушылар сарайында ашық есік күні ұйымдастырылды. Химияға жайыптар әлемі бір заттың пішінін өзгертіп, түсінің құбылуын зерттеудің өзі қызықты. Осында ерекше химиялық процестерді оқушылар сарайында жаңа құрал жабдықтың көмегімен игеруге болады. Бұндай тәжірибе тек балалардың ғана емес, үлкендердің де қызығушылығын тудырады. Как вы цвет, вы думаете, увидите? Мынау гидропоника кабинеті. Мұнда мамандар түрлі өсімдіктерден бөлек балықтарды да өсіреді. Осындай процеске қызығушылық танытатын ұлғыздар аз емес. Мәселен, Дарья Соболеваның 3 баласына да мұнда қатты ұнаған екен. Я пришла вместе со своими детками. Ашық есік күніне 3 баламды ертіп келдім. Бағдарламалау, химия, өсімдіктер кабинетінен ерекше әсер алдық. Әсіресе кішкентай қызыма түрлі гүлдер ұнады. Лего ойыны қазіргі балалар арасында ерекше танымалдылыққа ие. Сол себепті оқушылар сарайында түрлі бұйымдарды құрастыру мен модельдеуге арналған кабинетте жұмыс істейді. Бұндай бағыт ойлау қабілетін дамытады, дейді педагог Ержан Молдахметов. Лего кабинетінде негізі балалар құрастырумен айналысады. Бізге келетін балалар саны 12, 10 бала, 15 балаға дейін. Балаларға қызықты. Балалар құрастырады, машина құрастырады, негізі бұйымдар құрастырады, үй құрастырылады, жүретін негізі жануарлар құрастырылады. Робототехника кабинетінде құлтемірдің түр-түрін кездестіруге болады. Мәселен, мынау біреуі бірнеше іс қимыл жасайды. Керек десең, қара жорға бейін де береп береді. Мне
очень сильно понравился робот. Маған робот ұнады. Ол көптеген функция орындайды. Тіпті қара жорға бейінде билеп берді. Я бы хотел бы сюда ходить, потому что... Оқушылар сарайында қызықты кабинеттер көп. Маған ең жақыны лего құрастыру мен робототехника. Жалпы оқушылар сарайында 90-ға жуық үйірме жұмыс істейді. Оның 67-сі IT бағытына арналған. Үйірмелердің 80-ге жақыны тегін. Секцияларға қабылдау 42-тің 15-не дейін жалғасады. Дана Сәлімқызы, Рустам Тілеужанов, муниципалдық телеарна. Хабарымызды спорт жаңалықтарымен жалғастырсақ. Жерлесіміз олимпиада чемпионы Александр Винокуров Италияның Ницца қаласында өткен жарыста топ жарды. Ол триатлоннан өткен айрынмен 73 додасында әлем чемпионы атанды. Жүзу, веложары және жүгіруден тұратын қашықтықты 45 жастағы спортшы 4 сағат 28 минут 47 секундта еңсерді. Осылайша өз жас санатында сайысқан 506 спортшына шаң қаптырды. Ал жалпы рейтингіде Винокуров чемпионатқа қатысқан барлық 3444 триатлоншының үздік жүздігіне еніп, 93-ші орыннан көрінді. Енді Астана велокомандасының бас менеджерін алдағы Ironman 146 әлем чемпионаты күтіп тұр. Ол қазанның 12-сі Ақыштың Гавайи штатында өтпек. Петропавлдық греплингші Ербол Хамитов жүлдегерлер қатарынан көрінді. Ол Өзбекстан астанасы Ташкентте өткен Ашық Азия чемпионатында күміс медаль еншіледі. Айта кеткен жөн, жігерлі жерлесіміз дүбірлі додада кәсіпқой спортшылар арасында 65 келі салмақ дәрежесінде өнер көрсеткен болатын. Білекті жігіт алғашқы айналымда Тәжікстан өкілін тізе бүктіріпті. Кейін қос өзбекстандықтың айласын ғасырған. Солтүстік қазақстандық бұл қарсыластарының барлығын қылқындыру әдісі арқылы жеңген. Ал 4-ші кездесуде алматылық азаматтан басым түсті. Финалда өзінің клубтасы Нариман Мыңбаевпен кездеседі. Ақтық сында терескелік спортшы жомарттық танытып бәсекелесіне жеңісті сыйлаған екен. Ұрпақ сабақтастығын спорттан да аңғаруға болады. Кезінде баскетболмен айналысқан ата-аналар өз балаларымен сайыс өткізді. Қазір олардың ұл қыздары спорттың осы түріне дейін қойып жүр екен. Баскетболға жаңадан қадам басқандар мен тәжірибесі мол үлкендер командасы арасында ойын қалай өтті, тілшіміз баяндасын. Алаңда 2009-2010 жылы туылған балалар мен олардың ата-аналары. Ойының екінші кезеңі өтіп жатыр. Алғашқа кезесу 13-18 есебімен аяқталған болатын. Қазір олар кеседегі ұпайды еселеу үшін барын салуда. Жалпы қатысушыларға берілген әр период 10 минутқа созылады. Бүгін оларды осы сынды 4-1 кезең күтіп отыр. Менің баскетболмен айналысып жүргеніме 2 жылдан асты. Үлкендермен ойнаған қиын. Себебі олардың бізден бойларда ұзын әрі тәжірибесі де молырақ. Дегенмен күреспей беріспейміз, жеңі үшін барымызды саламыз. Баласын қолдап келгендердің қатарында Виктория Шишкалова да бар. Ол 18 жыл бойы баскетбол ойнаған, тіпті Қазақстанның ұлттық құрамасында өнер көрсеткен екен. Спорт шебері қазір олының тәрбиесімен айналысады. Виктория баласының спорттағы әр жетістік үшін қуанып, барынша демеу беруге дайын. Себебі кезінде өзі де осы жолмен өткен. Наши дети за 2 года много добавили. Олымның баскетболға қызығушылығын байқаған кезде бірден үйірмеге бердім. Әзірге балалар кішкентай, ауыз толтырып айтатын жетістіктері жоқ. Дегенмен нәтиже уақыттың еншісінде. Бүгіннің өзінде олдарымызбен бір алаңда сайысып, дәрежелерінің қаншалықты өскенін байқап отырмыз. Сонымен тартыс аяқталды. Нәтижесінде есептегі сәл басымдылық пен ата-аналар жеңіске жетті. Негізі осында ерекше форматтағы жарыс алғаш рет қолға алынып отыр. Ұйымдастырушылар мұндай сайыс түрін енді жиі өткізбекші. Ақтолқын Сұлтанханқызы, Данил Тарасов, муниципалдық телеарна. Облыс орталығында 20-ге жуық спортшы кроссфиттен өткен облыстық турнирде бақ сынасты. Бұл жолғы жарысқа Теріскей өңірінен бөлек Ресейден келген жандарда қатысты. Екі күнге созылған дода кеше өз мәресіне жетті. Тақырыпты тілшіміз Бердімұрат Баймұқан жалғастырсын. Внимание! Марш! Бұл жарыс өзге спорт түрлерінен ерекше. Мұнда спортшы жүгіріп қана қоймай, вело жарыс, жеңіл және ауыр атлетикадан да бабын сынайды. Предстоит выполнить 3 комплекса. Сайыс үш кезеңнен тұрады. Спортшылар футбол алаңында зигзаг бойынша жүгіреді. Кейін 1600 метрді велосипедпен жүріп өтулері керек. Осының бәрін үздік орындағандар үшінші кезеңде күштік еске кесуде бәсекелеседі.
Роман Жантылеев 45 жаста. Спорттың бұл түрімен айналасып жүргеніне 6 жыл болыпты. Қазіргі уақытқа дейін әлемдік додаларда ел намысын қорғап, бірнеше мәрте биіктен көрінген. Бүгін ол спринттік зигзагты 23 секундта еңсеріп, мәреге бірінші болып жетті. Он заполняет все мое время свободное. Бос уақытымның барлығын кроссфитке арнайым, хоббиім десем де болады. Сонымен қатар жақындарымды да спорттың осы түрімен айналысуға үгіттеп жүрем. Өйткені кроссфиттің денсаулыққа тигізер пайдасы көп. Сайыста ерлерден бөлек нәзік жандылар да бақ сынасып жатыр. Татьяна Рыбалка солардың бірі. Я занимаюсь кроссфитом с января месяца. Кроссфитпен айналысуды биыл ғана бастадым. Қарсыластарым жақсы дайындықта екен. Алда әлі екі сын бар. Олардан сүрінбей өтсем, жеңіске жетем. Өзіме сенімдімін. Жалпы сайысқа 50-ге жуық спортшы қатысты. Олардың арасында спорт шеберлері, кәсіби спортшылармен қатар әуесқой жандар да бар. Жарыс соңында жүлделі орыннан көрінгендерге 15 мың, 10 және 5 мың теңге көлемінде ақшалай сыйлық берілді. Медаль грамоталарда табысталды. Бердімұрат Баймұқан, Рустам Тілеужанов, муниципалдық телеарна. Бүгінгі жаңалықтар легі осында. Амандықта жүздескенше, қош сау болыңыздар.